Бәріне ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Еврокизет, және бүгінгі достар, біз Roblox енді жалғастыратын боламыз. Достар, көріп тұрғандай, ей, мыналар ұрлауға тырысып жатқан несі? Сразу кет, жынды, кет, қора жынды. Достар, мынаны қойып қояйық, охранникті. Сол кезде анау ұрлай алмайды бізден. Қараңдаршы, достар, менің тура мынауымды, Один Диндунымды ұрлап кетуге тырысып жатыр мынау. Тұр, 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 бол, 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 ей, тұр, жынды. Достар, тұрмай жатыр менде. Все, болды, достар, жауып тастадым мен. Достар, мені бұлар никак ұрлай алмайды. Көріп тұрғандай, қараңдар, бәрі маған жабылып, менің базамды ұрлауға тырысып жатыр. Жарайды, ұрлауға тырыса беріңдер, сөйтіп тұра беріңдер менің базамда, мен сендердің заттарыңды ұрлай беремін. Достар, короче, қараңдар, достар, алдыңғы серияда білетіндеріңдей, біз мына жақта біздің фьюз машинамыз бар еді және де біздің короче, кеше бір бірін қосып едік, білмеймін әзірше. Қараңдар, достар, біреудің затын ұрлап бара жатыр мына жақта. Мына жаққа қойып жіберейік. А, ана Пульсар екен ғой, достар. Е, мен ойлап қалдым оны басқа біреу деп. Сөйтсем, достар, бұл Пульсар екен. Кешегі, яғни біздің подписчик, бізге күшті заттар берген подписчик қой, достар. Короче, біреудің базасына дәл алдыңғы жолдағыдай ұрлап кетуге тырысуымыз керек. Мына жерге давайте мынаны қоя салайық, всевидящий охранник дегенді. Сосын сен бері кел. А, ол, достар, дух ау деп ойлаймын. Егордың өзінің базасына, короче, барып, қазір ұрлауға тырысайық мына Егор деген адамды. Сөйтейік, достар, қараңдар, мына үстіне шығайық. Сөйтейік та, короче, қараңдар, қанша секунд қалған? 14 ақ секунд қалыпты. Давайте тез мынаны, тез мына жаққа создать етейік та, достар. Сөйтіп көрінбейтін болып кетейік. Сөйтіп клонымызға, короче, телепорт істейік та, достар. Сөйтейік та, давайте тез мынаны ұрлауға тырысайық, достар. Е мое, достар, ұрлатқызбай жатыр мыналар. Атып жатыр, атып жатыр, атып жатыр. Бұл, жүгір, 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 жүгір! Эспрессо сеньор дегенді ұрлап бара жатырмын, достар. Мә, достар, билет жерді ана ұрлатқызбай қойды бізге, өкінішке орай. Е мое. Ал, достар, қараңдар, біз, короче, қазір ғана мен мынандай өзімнің приватный серверіме кіріп алдым. Енді, достар, давайте бағанағы мына машинамыздың ішіндегі, короче, заттарды алатын болайық, достар. Бізге мықтысы түссе, күшті болар еді. Давай, не түскенін көрейік. Және де, достар, бізге тағы да, достар, авокадрилло деген түсе береді екен бізге қайта қайта. Өкінішке орай, достар, бізге авокадрилло түсті. Біз, короче, алданып қалдық, бізге аз зат берді көп заттың орнына. Біз негізі көп алуымыз керек еді, бірақ бізге аз беріп қойды, достар. Сол үшін осыған сәл біртүрлі болып тұрмыз. Қараңдар, бізде 7 х уже бар. Енді көріп тұрғандарыңдай, мына жерде әлі питомецтер шыққан жоқ бізде, достар. Сосын сендерге айтатыным, қараңдар, мен алдыңғы серияда осындай Один Диндунның екі штугін алған едім, бірақ сол видеоға жазылмай қалыпты, достар. Сол үшін кешірім сұраймын. Видеолар, короче, өзімен қысқарылып кетті. И қараңдар, достар, бізде леру, леру, леру дегеннің үшеуі бар и біреуі золотой. Мен мына золотойын, достар, ұрлап кеткен едім алдыңғы жолы видеоның соңына қарай, бірақ ол видео жазылмай қалыпты. Достар, қараңдар, мына жерде тағы да леру, леру, леру бар екен, алып алайық осыны. Сөйтейік та, достар, короче, көріп тұрғандай, осындай брейнрот көпті, оны көрдіңдер, достар, бірақ сендер мына Один Диндунды көрмедіңдер. Достар, осы Один Диндунды кеше алған едік. И біздің, короче, мақсатымыз қазір Тете Сахур деген тауып алып, короче, соны бір бәле қылып, короче, соның арқасында перерождение жасау керек. Достар, бізге қазіргі кезде Один Диндун керек емес, бірақ керек болады, достар. Ақша жинау керек бізге өте көп. Көріп тұрғандай, қазір, достар, біз шын адамдардың серверіне онда кірейік, достар. Опа, достар, қараңдар, короче, мен білмеймін қалай екен, бірақ менде, достар, өзімен өзі төрт брейнрот год бар екен. Давайте онда сол брейнрот годтардың бәрін, короче, осы машинаға салып, бір бірін қосып жіберейік, достар. Ал онда біріншісін салайық дәл осылай, потом келесі алайық та мынаны да, достар, сосын и дәл солай салайық. И енді, короче, төбесіндегі одидинондарды алайық та, в общем, сөйтіп сөйтіп сала берейік, достар. Опа и опа, достар, болды, қараңдар, бәрін салдық. Енді, достар, біздер көріп тұрғандардай, короче, мына жақта төрт брейнрот год бар, достар. Мына жерде, достар, бізге, қараңдар, туканно банано түсе алады, лос тунг тунг цитос деген түсе алады және де бір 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 эстех патипум деген түсе алады. Және де, достар, секретный не дейтін еді, секретный күрек, достар, 1%. Давай, кеттік. Ал 1,5 сағат бойы бұл істелінеді екен, если достар. Сол үшін онда давайте, достар, осы уақыт болам дегенше, онда біз, достар, шын игроктар серверінде ойнай тұрайық, достар. Ал, короче, достар, қараңдар, біз уже қайтадан кіріп кеттік өзіміздің серверге. Короче, достар, давайте қазір мынаны, базамызды жауып жіберейік. И сөйтейік та, достар, короче, ары қарай басқалардың базаларын ұрлауға немесе, короче, жаңа мына жақтан бір нәрселер сатып алуға тырысайық, себебі мына жақта көптеген мықты заттар шығу керек. Секретный шықса, вообще күшті болатын еді, достар, сол кезде соны сатып алатындай өзімізге. Давайте, кеттік, инвизбен кетіп қалайық. Сөйтейік та, короче, қараңдар, мына жерде біреудің базасы бар екен. Леру, леру, лерулер толып тұр екен заттар, қараңдар. Және төбесінде Один Диндун бар екен, соны Тете Сахур бар екен, достар. Сол Тете Сахур бізге как раз керек болып тұр. Короче, что, бүйтейік онда, мына жаққа бүйтіп клонымызды қойып кетейік. И қанша секунд қалғанын қарайық, достар. 49 секунд қалды. Сол үшін, достар, смело, уайымдамай, бүйтіп жүгіріп кетіп қалайық. Короче, қазір пока что мына жақта жүре тұрайық. И сол адам, короче, қазір базасы ашылайын деп қалған кезде, достар, біз кіріп кетіп, тонап кетеміз. Қараңдар. Мынада енді жақсы заттар бар, бірақ бұда енді күшті заттар емес, дәл анау ұқсап. Сол үшін бұл біздің уақытымызды құртады босқа, ол тұрмайды біздің уақытымызға, достар. Сол үшін давайте онда мына Only Legend дегенге адамды тонауға тырысайық. Сол кезде вообще кайф болады, достар. Қараңдар, 18 секундтан кейін ашылады екен. Мына қыз өзінің базасында жүр. Біз онда бүйтеміз, достар, қараңдар. Ақыры сол екінші этажын қорғап жатса, біз, достар, онда бірінші этажына барамыз да, телепорт істейміз да, достар. Бүйтіп гусини бомбини гусини деген, короче, бүйтіп алатын боламыз, достар. Қараңдар, мынандай охрана қойып қоямыз бізде. Сөйтеміз да, короче, ұрлаймыз, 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 достар, ұрла. Ой, ё, достар, өкінішке орай, ұрлай алмай қалдық біз. Ұрлайын деп жатыр едік енді, бірақ базасын жауып үлгерді. Білмеймін, нені, не мені атып жатқанын, өзімен өзі бір нәрсе мені атып жатыр әйтеуір. Осылай, қараңдар, менде күшті күшті заттарым, короче, осылай бәрі қатарымен өзімен өзі тұр, достар. Бағанағының базасын ұрлау керек еді негізінде, бірақ, достар, өкінішке орай, ұрлай алмай қалдық. Көріп тұрғандай, давайте невидимость қосып алайық. Сөйтейік та, мына қараңдар, мынада Один Диндун бар екен мына адамда, көріп тұрғандай. Менің базам қанша секундтан кейін ашылады? 20 секундтан кейін ашылады, достар, менің базам. Мен оны ұрламай тұрып, бірінші, короче, бүйтейін. Мына базамды қорғап алайын, себебі мына адамды, қараңдар, ұялмай ұрлайын деп тұрған. Китай бека, жынды бека десе. О, достар, қараңдар, біреу ұрлап бара жатыр. Один Диндун, біреу Один Диндун ұрлап бара жатыр біреудің. Е, достар, қараңдар, ұрлап бара жатыр, ұятсыз. Менің де базам ашық қалыпты, оған қарамай ақ қояйын, достар, себебі олар өздері ақ қорғай алады бір бірін. Сол үшін базамызды одан да біз жабайық, достар. Сөйтейік та, короче, басқалардың базаларын тонауға тырысайық, достар. Болды, басқа ештеңе айтатынымыз жоқ. Астында да күшті заттар бар енді, бірақ төбесінде ұрлай алмайды төбесіндегіні. Бірақ төбесіндегі сонда да менде лучше заттар бар екен, достар. Сол үшін нақты тұзақ қойып қояйық өйстіп, ұрлай алмас үшін. Аха, сосын турель қойып қояйық, достар. Болды, все, енді нормально болады бәрі. Давайте нақты заттар көрейік, нормальный заттар сатып алуға бола ма екен? О, достар, қараңдар, мынаның затын, біреудің затын ұрлап бара жатыр. Давайте ұрып жіберейік мынаны. Сөйтіп та мына жаққа турелька қояйық та, достар. Давайте мынаның затын алып кетейік десең, ала алмай қалдым, өкінішке орай. Давайте ресет істейік тез тез, уақыт құртпай. Мені ұруға тырысады, бірақ ұра алмайсың сен, бауырым, бәрібір. Давайте қазір көрейік мына жақтан. Төбесінде жоқ, достар, бұда нормальный заттар жоқ екен. Тек осынада Один Диндун бар еді бағана, ұрлап кетті ма, оны әзірше білмеймін, или ол шығып кетті ма, бір нәрсе болды, короче, достар. О, достар, қараңдар, леру, леру, леру деген қайтадан шықты. Давайте мына жаққа турелька қойып қояйық. Сөйтейік та, мынаны не істейік, қатар жіберейік, достар. Сол кезде турель ананы ата беретін болады, достар. Қазір, достар, бізді леру, леру, леру біздің базамызға баратыр, көріп тұрғандарындай. Және мынаны өзімізге, давайте беканы, айбай, бека, кетейік, бека. Ой, достар, мынау немене, осындай нәрсе сатып ала береді осылар, достар? Жүгір, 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 бол, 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 кет, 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 бек, кет, бека, жынды қор бар, бека. Достар, короче, всевидящий охрананы қойып аламыз. Мынаның бәрін итеріп жібереміз, бәрін, бәрін өйстіп, өйстіп итеріп жібереміз жан жақтан. Сол кезде, достар, ала алмайды олар. Ей, жынды қуады екен ғой мынау, достар. Сатып аламыз, короче, мынаны ұрып жібереміз, мына беканы, ақымақ беканы ұрып жібереміз. Достар, охрана қоямыз, сөйтеміз да, ана беканы, короче, тартып кетуіміз керек, себебі бека біздің жалғыз неміз, конкурентіміз. Сол үшін, достар, біз бекадан әкетуіміз керек мына затты. Ей, бека, жоқ, достар, мынау болмайды ғой, мүлдем болмайды, достар. Мынаны қараңдаршы, вообще бә, екеуі жабылып кетті мен маған. Ё-моё, немене бәлесіңдер, айтыңдаршы? Жабылып кетеді өйстіп, достар, көрдіңдер ма? Осындай бір нәрселерін басып, әйтеуір жабылып, жабылып тұрып бір нәрсе қылып мені ұтады, достар, осылар. Или мен дұрыс емес ойнап жатырмын ба, қалай ойлайсыңдар? Менің ойымша, мен дұрыс емес ойнап жатқан сияқтымын. Краб керек емес бізге, краб тым арзан. О, достар, қараңдар, мына жерде бір нормальный біреу пайда болды деп айтсаң, өтірік айтамын, қандай да бір бомж. Бірақ, достар, қараңдар, ода Те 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 Сахур бар екен. Давайте мына всевидящая охрана деген қойып қояйық. Сөйтейік та, өзіміз, давайте порталымызды, короче, мына жаққа қояйық та, сөйтіп дайын тұрайық, достар. 10 секунд қалғанда мына жаққа, короче, не істейтін боламыз, достар, көріп тұрғандай. Біздің всевидящий охранамыз тұра берсін. Клонерімді басам да мен, достар, сөйтемін да, Тете Сахур дегенді украсть деген басам да, достар, и базасы ашылды. Ұрлаймыз, ұрлаймыз, ұрла. Е, достар, қараңдаршы, мыналар сондай андай жаман адамдар да, дереу келеді да, итеріп жібереді, итеріп жібереді, ұрып жібереді, короче, сондай ғой, достар, бәрі. О, достар, қараңдар, мынандай мына жерде біреудің күшті заты бар екен. Трада кура бір бәле деген, трада кула деля пудюселя дей ма, бір нәрсе дейді. Достар, қараңдаршы, достар, дереу маған арасын жіберіп ұрады әйтеуір, өйстеді, достар. О, достар, қараңдар, біз бомбосини гусиниді әкетіп бара жатырмық. Қазір ешкімге ұрлатқызбауымыз керек бұны. Сол кезде, короче, достар, өзімізге. Ей, жындылар, достар, қараңдаршы, мыналар дереу өздеріне алады мынаны, бомбосини гусини. Ей, тұрсай тез, тез, ё-моё, давайте, давайте, тез, тез бомбосини гусиниді апарып алайық өзіміздің базамызға. Давай, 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 бол, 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 жүгір, жүгір, бол, бомбосини гусини, давай, давай, достар, қараңдар. Ей, кет, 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 жоқ, достар, жоқ, жоқ, ал, ал, бол, бол, бол. Жоқ, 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 кет, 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 бомбосини гусини менікі, ақымақ. Достар, қараңдаршы, мынаны дереу келіп ұрлап, ұруға тырысып жатқанын. Мә, достар, қараңдар, мыналар да өйстіп ұрып жүре береді. Соңғы кесірінен біз, достар, ала алмай қала береміз. Қараңдар, мына жаққа турелькамызды қояйық. Сөйтіп та, короче, мыналар келген кезде біз медузаны қосып жібер. Бомбардило крокодилімді ұрлап бара жатыр дейді, достар. Кет, ей, жынды ақымақ, менің заттарымда нең бар? Жынды екен ғой, достар. Ұрлатқызбаймыз өйстіп заттарымызды. Сөйтіп бомбосини гусиниді аламыз, достар, аламыз, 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 аламыз. Сөйтеміз да, охрана қоямыз, короче. Сөйтеміз да, мынандай бір нәрсе қолданамыз да, достар. Давайте бомбосини гусиниді алып кетейік өзімізге. Сөйтіп, короче, ананы ұрамыз, иә, біздің турелькамыз ананы атып тұрады. И, достар, бомбосини гусини біздікі. Ей, жынды, қаш, болды, тұр, кет, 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 кет. Бә, достар, қараңдаршы, мына әртүрлі мына білгенін істейді да, өйстіп алып кетеді, достар, менен. Жүдә, мен саған бере қалады деп тұрсың ба? Соны ұрлаймын мен сенен бомба. Ой, достар, болмайды мынау, короче. Достар, менің ойымша, приватный серверде ойнаған жақсырақ сияқты бұдан қарағанда. Қалай ойлайсыңдар? Міндетті түрде комментарийға жазып кетіңдерші: приватный серверде ойнаған жақсы ма или мынада ойнаған жақсы ма? Бұл қатты қызық емес сияқты, достар. Мынада адамдармен ойнағанда қызық емес. Сен қараңдаршы, адамның жынына, ашуына тиіп, бір бәле қылып итереді, сөйтіп, сөйтіп, короче, заттарын тонайды. Қараңдаршы, өйстіп ұрып жібереді өзімен өзі келіп алып, достар. Сондықтан мен приватный серверде ойнайын. Қараңдар, мыналардың бәрі өзімен өзі маған тиісіп жүр, кетші. Сол үшін, достар, давайте басқа онда өзіміздің приватный серверге кірейік, достар. Ал, достар, біз приватный серверімізге кірдік. Көріп тұрғандарыңдай, ақшамызды дереу жинайық, уже 5 миллиардқа сәл қалыпты, достар. Және де мына жақта, короче, питомецтер шығуы мүмкін, жап жақсы, достар. Короче, мынандай, достар, қараңдар, бізде қазір особо так ештеңе болып жатқан жоқ. Сол үшін, достар, қараңдар, мына фьюз машина бар ғой, сол дайын болған соң, короче, видеоны жалғастыратын боламыз, достар. Ема, достар, қараңдар, мына жерде брейнрот кетіп бара жатыр. Тез, тез сатып жіберейік, тез, тез мынаның біреуін, достар, мынаны сатайық, тез, тез, бол, тез, сат, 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 жүгір, жүгір, достар, алайық. Тралала, тралалала, тралилита дегенді алып алдық, достар. Ема, қараңдаршы, достар, көріп тұрғандарда, короче, бағана біз, білетіндеріңдей, достар, қараңдар, біздікі уже фьюзін дайын болды. Және, достар, қараңдар, бізге тралала тралалита деген түсті. Және де, қараңдар, мынандай бағана, видео түсірмей жатып, видеоны жалғастырмай жатып, короче, достар, қараңдар, гираф селесте дегенді де алып алдым. Екі брейн рот год бар енді бізде, достар. Давайте қазір осыдан кейін ана фьюжнды, достар, міндетті түрде тексеретін боламыз. Ал онда осыны осы жердің орнына ауыстырып жіберейік, достар. Сөйтіп те, қазір тағы ана брейнрот годты да тоже дәл солай ауыстырып жіберейік, достар. Сөйтіп те, міне, дәл осы леру, леру, леру дегеннің орнына ауыстырып жіберейік, достар. Ал онда, достар, кеттік. Біз енді бағанағы фьюжн бар ғой біз істеген, в общем, достар, содан бізге секрет түссе екен деп тілеймін, достар. Давай, сендер лайк бассаңдар, достар, лайк басып, ана тіркелсеңдер, бізге міндетті түрде секрет түседі, достар. Сендерге де секрет түсетін болады, достар. Ал онда, достар, кеттік. И бізге, әрине, ең жаманы түседі. Е, достар, 100 мың беретін секундына, оның өзі де нормально болады, әрине. Бірақ енді ол біздің тете сахур ма еді, не дейтін еді, бір бәле, Один Диндуннан жаманырақ енді бұл, достар. Бірақ осыған да шүкір, достар. Қараңдар, бізде енді жаңадан брейн рот год бар, достар. хе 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 100 қанша, 100 мың береді секундына. Қараңдар, бізде уже үш брейн рот год бар. Давайте, достар, біз тағы да онда, тағы заттар сатып алайық өзімізге жаңадан. И сосын барып, короче, достар, біз жалғастыратын боламыз. Ал, достар, қараңдар, короче, менде қазір мынандай идея болып тұр. Біз көріп тұрғандардан, бізде леру, леру, леру дегендер көбейіп кетті. В общем, менің мақсатым, короче, осылардың бәрін, короче, бір бірімен алып, сөйтіп, бір бірін қосып, короче, достар, сөйтіп мына фьюжнға салып, одан да мықты заттар ала аламыз деген ойдамын, достар. Давайте онда біз мына горилло ватермелендиро дегенді алайық. Сөйтіп, дәл осылай фьюжн машинаға салып жіберейік, достар. Сөйтіп, қазір, достар, төбеде, қазір, төбеде де дәл сондай ватермелендер, соны алайық та. И дәл осылай, достар, мына жаққа салып жіберейік. И қалғандарын, достар, біз, короче, мына екі екі лерулерді алып, в общем, соларды салатын боламыз, достар. Міне, біріншісі және де міне, екіншісі. Достар, қараңдар, біз салдық. Енді бізде, қара, көріп тұрғанымдай, төртте төрт болды. Қараңдар, ана жерде бізде дәл солдай авокадрилло 57% шанс, 18% және де туко банана 10% болып кетіпті. Достар, давайте айналдырайық. Ал, достар, мықты зат түседі. Менің ойымша, достар, бізге егер ше мына осы тукано деген нәрсе түсетін болса, вообще кайф болатын еді, достар. Себебі ол бізге 100 000, 100 мыңнан береді. Сондықтан, достар, біз қазір, достар, онда мен шын ойыншылар бар серверге кірейін, достар. Ал, достар, қарап тұрғандай, біз қазір адамдардың серверлеріне кірдік. Короче, қараңдар, мыналар біздің заттарымызды ұрлауға тырысып тұр екен. Мына жаққа, короче, охранник қойып қояйық. Сол кезде біздің заттарды ұрлау оларға қиын болады, достар. Өйстіп, короче, мына жаққа тұзақ қойып қояйық. Сол кезде, короче, біздің базаны, достар, ұрлай алмайтын болады. Короче, кеттік, достар, астыға кетейік. Сөйтіп та дереу тез тез базамызды жауып үлгерейік, достар, а то мыналар ұрлауға тырысатын болады бізді. Все, жауып тастадық базамызды. Енді, достар, давайте мыналарды ұрлауға тырысайық. Қараңдар, ана жерде біреулер тұр екен. Қараңдар, леру, леру, леру бар екен мына жақта. Ұрла, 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 бұл, бұл, достар, ұрлап бара жатыр, ұрлап бара жатыр, ұрлап бара жатыр, ұрлап бара жатыр. Ё, қаш, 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 қаш! Ұрла, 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 достар, леру, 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 ұрлап бара жатырмын. И, достар, біз ұрлап кеттік леру, леру, леруді. А мынау біздің базамызда жүре берсін, бәрі бұл әлі 100 секунд бойы жүреді біздің базамызда. Достар, көріп тұрғандай, ол біздің никак ұрлай алмау керек. Давайте мына охранникті төбеге қойып жіберейік, мына жерге. Кетіп бар, ей, жынды. Охранникті осы жерге қойып қояйық. Сосын өзіміздің клонымызды, короче, мына жаққа тастап кете салайық на всякий случай. Достар, базамыз ашық қалған жағдайда, короче, біз... О, достар, қараңдар, мынау біреуіне мынаны ұрлап бара жатыр. Давай шапалақпен бері жібере салайық. Ұрлатқызбаймын, достар, мен өзімнен басқа ешкімге ұрлатқызбаймын. Қараңдар, достар, мынау пілді әкетіп бара жатыр. Төбесіне ма әкетіп бара жатыр мына пілін? О, достар, қараңдар, біреудің басы ашық тұр. Ұрла, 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 бұл, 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 достар, достар, ұрла, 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 достар, ұрлап бара жатыр, достар, ұрлап бара жатырмын. Ё-моё, ұрла, ұрла, жоқ, қаш, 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 қаш! Ё, достар, қараңдар, ұрлап бара жатыр. Ё-ма, достар, ё, достар, ұрлап кеттім, прикиньте, 12 000 беретін. Ё-моё, достар, мынаны қараңдаршы, мына ұятсыздың не істеп жүргенін. Бүйтейік, достар, мынаны негізі ұстап алып, короче, мынаны... Е, сен кімсің мені ұратын, жида? Ей, күштісің ба, не сен, жида, мені ұратын? Қоры бар ақымақ. Достар, короче, ше, мынаны тартып алатын бір нәрсе, мынаны тартып алайық. Сөйтіп та өзімізбен тартып әкеліп құртайық базамыздан, а то мынау надоел шығар еді бізге, достар. Болды, достар, мына қараңдар, мына мен өзімнің базамнан құрттым. Давай, кет, бар сен. Все, достар, қараңдар, мына бейшараны шығарып тастадым қайтадан өз базамнан. Давайте-ка өзіміздің базамызда. Қараңдар, достар, бізде көп леру, леру, леру бар. Сосын мына жақта дро, бір бәле, бір бәле, короче, сондай бір нәрсе бар. Кет, ей, жынды, кет, ақымақ. Короче, мынандай охраннигімізді мына қойып қоя салайық. Бұл сол кезде бізді ұрлай алмайтын болады. Достар, қараңдар, мына жақта ұятсыздар жүргенін. Қазір мынаны қайтадан тартып әкетпей тұрып бірінші, достар... О, достар, қараңдар, тралалита, тралалитамды ұрлап бара жатыр. Достар, қараңдар, ұятсыздар тралалитамды ұрлап бара жатыр. Ұрып жібердім, достар. Енді давайте мына базаларын жауып жіберейік. Все болса, достар, базамды жауып тастадым. Енді менің заттарымды никак ұрлай алмайсыңдар. Сол үшін, достар, кете берсеңдер болады. Кетей, кім ұрлап жатыр менің затымды? Туканитамды кім ұрлап жатыр? Достар, короче, давайте қазір онда біз басқа серверге кірейік. Сол кезде біздің заттарымызды ұрлай алмайтын олар. Ал, достар, қараңдар, короче, мына жақта бізде бір нуб жүр, менің базамды че то ұрлауға тырысып жүр ау деймін. Достар, бұнда бүйтеміз енді. Қараңдар, мынандай идея бар: мына жерге, короче, охранникті қойып қоямыз да, достар. Сол кезде анау ешқайсысы менің базамды ұрлай алмайды. Достар, қараңдар, тралалитаны ұрлауға тырысып жүр, бірақ мен саған, әрине, ұрлатқызбаймын. Сөйтеміз да, достар, базамызды жауып қоямыз. Болды, достар, қараңдар, көріп тұрғандарыңдай, короче, уже базамыз жабылып қалды. Біздің базамызды ұрлаймын дегенше, оған триллион жыл өтеді. Достар, қараңдар, мына біреудің базасы, золотой крокодила, крокодило бар екен. Бірақ бізге, достар, анау тете сахур керек еді негізінде. Тете сахур табу керек бізге, достар, бір бәле қылып. Короче, достар, қараңдар, қараңдар, гусини өтіп бара жатыр. Гусини, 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 бомбардини, гусини. Достар, алып алайық міндетті түрде өзіміздің базамызға. Біреу ұрлайын деп жатса, короче, қазір итеріп жіберетін боламыз. Достар, базада әзірше ешкімді көріп тұрған жоқпын. Бомбосини, гусиниді алып алдық. Және де тағы қандай тете сахур деген бар ғой, достар, сол бізге өте қатты қажет, себебі уже перерождение мен жасасам болады. Білмеймін, пока что че то қызық нәрсе жоқ қой мына жерде. Достар, көріп тұрғандай, төбеде, қараңдар, достар, мына жерде біреудің баласының төбесінде мынандай брейнрот год тұр екен. Бұны алып кетіп, короче, ұрлап кетсек болады. Бірақ, достар, Бұны біз точно бұл серияда істемейміз. Так что, достар, бұл серияда көріп тұрғандарыңдай, қараңдар, сразу мынандай бес леру, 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 жеті и тағы төбесінде сегіз бар, достар, қараңдар. И плюс тағы да брейнрот годтар толып тұр үстінде. Осындай заттардың көп бәрін жиналып, достар, көргендеріңе, видеоны көргендеріңе рахмет. Онда, достар, осымен қоштаспаймыз, жаңа келесі кездескенше деймін, достар. Сол үшін, достар, давайте.